Тұрғындар қаламыздағы балалар мен спорт алаңдарының жағдайына байланысты арнамызға хабарласты. Олар құрылғылардың тез бөлініп, сыртқы келбетін жоғалтатыны жиі байқайтындықтарын айтып, алаңдаушылық білдірді. Мұндай келеңсіздіктерге қатарынан түрлі суреттер салынған аялдамалар, сынған қоршаулар мен шамдарды да жатқызуға болады. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Осындай тағы бірнеше жазу жазылса, ойын аланы өзінің сыртқы келбетін жоғалтатыны сөзсіз. Атап өтерлігі, бұл алаң жаңа, өткені күзде ғана орнатылған. Саналы айлар бұрын ғана орнатылған ойын алаңы қазірдің өзінде тоза бастаған. Лаура Абдрахманова мұнда балаларымен күнде келеді. Аландағы құрылғылар балалардың ойынан бүлінбейді. Егер ересектер балалар әткеншегіне отырса, пайдалану мерзімінен бұрын жарамсыз болып қалады, дейді ол. Бывает, взрослые люди садятся. Ересектерді балалар сияқты әткеншекке әуес, сондай-ақ оны сындыратын жасөспірімдер де бар. Міне мына арқандар қазірдің өзінде бүлінген. Менің ойымша, бұған тұрғындардың өздері жауап беруі керек. Себебі әкімдік балалар үшін бәрін әдемі және қауіпсіз етіп жасады. Мүмкін адамдардың өзі дұрыс пайдалана білмейтін шығар. Алаңдардағы құрылғыларға жасөспірімдер маркермен түрлі жазу жазып, сурет салып кетеді. Мұны өшіру қиын. Әрине сыртқы келбеті бүлінеді. Алайда тұрғындар мемлекет жасап берген мүлікті бақылау керек деп санайды. Меніңше бұл жерде патруль болу керек. Мұнда жұбайыммен күнде серуендейміз. Бірақ полицияны мүлдем байқамадық. Көріп отырсыздар, бізде жастар бүлдіреді. Барлығына жазу жазылған. Билік негізінен бәрін жасады. Біздің әрине оны қорғауымыз қажет. Мальчики, наверное, которые постарше, разламывают. Ересек жеткіншектер сындыруы мүмкін. Түрлі нұсқаларды қарап, оны мүмкін дәнекерлеп жасау керек шығар. Бұрын ойын алаңы болған, барлығы жаттығатын, ересектермен қарттар да келетін, ал қазір балалар үшін жасады. Түнде не болып жатқанын кім біледі? Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімі балалар мен спорт алаңдары және теңгеріміндегі өзге де қоғамдық пайдалану нысандарына жауапты. Мұндай нысандардың көпшілігі пәтер иелері кооперативіне немесе тұрғындардың басқаруына берілген. Дегенмен адамдар әлеуметтік жауапкершілік танытып, сеніп тапсырылған мүлікті зиян келтірмей пайдалануға тиіс. Бұның барлығы осы тұрғындардың өтініші бойынша орнатылғандықтан, бұл жерде оны ұстау, оны қарау, осы тұрғындардың қарастау басқару органдарымен бірге, яғни КСК дирекция сияқты басқару органдарына бірге отырып, жәнегі нысандарды ұстау, оларға қарау. Өкінішке орай, бұл қаладағы жалғыз жағдай емес. Түрлі суреттер салынған аялдамалар, сынған қоршаулар, жүргізушілер бүлдірген жол белгілері. Мұның бәрі ұсақ-бұзақлыққа жатады. Полиция қызметкерлерінің айтуынша, жыл басынан бері осы бап бойынша 293 құқық бұзушылық тіркелген. Мелкое хулиганство – это нецензурная брань в общественных местах. Ұсақ-бұзақлыққа қоғамдық орындарда бейәдеп сөйлеу, жеке тұлғаларға тіл тигізу немесе азаматтардың тәртібі мен тыныштығын бұзуға қатысты айналасындағыларға құрмет білдірмеу әрекеттері жатады. Осыған байланысты бірінші бөлім бойынша бір реттік заң бұзушылық үшін 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл немесе 10 тәулік мерзімге әкімшілік қамауға алу қарастырылған. Ұсақ-бұзақлық пен вандализмді ажырату маңызды. Соңғысына тарихи ескерткіштер мен мәдени құндылықтарды жою жатады. Полиция басқармасына бұған қатысты әлі шағым түспегенмен, қаламызда назар аударарлық нысандар жетерлік. Бақытгүл Қазез, Рыскүл Мадвасов, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.